Сәлем баршаңызға, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода мұндаған қазақты ашаршылықтан құтқарып, өзі атылып кеткен қырғыз азаматы туралы айтатын боламын. 1921-1922 жылдардағы ашаршылық азамат соғысы аяқталғаннан кейін кеңестер елін тағы бір ауыр сынақ күтіп тұрды. 1921-1922 жылдардағы ұзаққа созылған қарсыз қыс жауынсыз жазға ұласты. Қыста қардың, көктем мен жазда жауынның болмауы қатты құрғақшылықты, оның салдары ашаршылық нәубетін әкелді. 1921 жылдың жазында ол елдің көптеген өңірлерін, әсіресе Еділ бойы аудандарын жайлады. 1921 жылдың күзіне қарай бүкіл ел бойынша 20 миллион астам адам аштыққа ұшырады. Қазақстанның көпшілік аудандары етек жайған ашаршылық құрсауында қалды. Орал, Орынбор, Қостанай, Бөкей, Ақтөбе губернияларында себілген астық қатты құрғақшылықтан шықпай қалды. Шыққандары жазғы ыстықта қурап қалды. Ашаршылық жылдарында қазақ қынадай қырылып жатқанда көмек қолын созған қырғыз азаматы болды. Ол сол кездегі қырғыз үкіметінің басшысы Жүсіп Абдрахманов. Жүсіп Абдрахманов небәрі 26 жасында Қырғыз Республикасы үкіметінің басшысы болып тағайындалды. Жүсіп Абдрахманов жүргізген саясатының ең маңызды жетістігі елінде ашаршылық зұлматын алдын алып, халықтың аштан өлуіне жағдайды жеткізбегені. Қазақтарды қалай аштықтан құтқарған? 1932 жылдың көктемінде қазақтар көмек қолын созады деген үмітпен Фрунзеге, қазіргі Бішкекке келеді. Фрунзе тұрғындары өздері де қиын жағдайда болса да барын бөліп береді. Сол кезде мемлекет қайраткері Жүсіп Абдрахманов бір туған қазақ ұлтына көмектесуге шешім қабылдайды. Ол Сталиннің азық-түлік тапсыру жоспарынан бас тартып, ет пен астықты қазақтарға таратуға бұйрық береді. Сталиннің бұйрығын орындамағаны үшін 1933 жылы қызметінен алынып, партиядан шығарылады. 1937 жылы 4 сәуірде тұтқындалып, 1938 жылы 5 қарашада атылады. Қуғын сүргіннің құрбаны болған Жүсіп Әли Бейіт деп аталатын жерге жерленген. Оның ұстанымын ұлтшылдық деп бағалаған.